ал шарль мишельмен келіссөздер жүргізуге астанаға қырғызстан өзбекстан тәжікстан президенттері мен Түркіменстанның министрлер кабинетінің орынбасары келді мемлекет басшылары орталық азия елдері мен еуропалық кеңес арасында екі жақты кездесу өткізді тараптар бизнесті жүргізу үшін қолайлы жағдай жасау өңірге құйылатын инвестицияның одан әрі артуына өзара байланыс пен сауданың дамуына ықпал ететінін атап өтті сондай ақ сөздер барысында өңірлік және қалқаралық күн тәртібіндегі кең ауқымды мәселелерді ауғанстандағы жағдайды және ауған аралық диалогты ілгерілетуді талқылады